ендеше, балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы табиғат құбылыстарын бейнелейміз. Біз сабағымызды бастамас бұрын сабағымыздың мақсатымен сендер таныстырып өтейін. Бүгінгі менің сабағымның мақсаты сабақтың ұйымдастыруым және сендердің назарларыңды әдемілеп бір-бірлеріне аударып, үй тапсырмасы сұрап, жаңа сабақты үйретіп және бағалап, сендерді керемет көңіл күйменен әсемдеп бағалау. Ал ендеше біз сабағымызды бастамас бұрын сендерді топқа бөліп алайын. Асықпай келіп, мына қорапшада әдем алтын арбада сендерді топқа бөлетін сиқырлы таяқшалар бар екен. Ал онда бастайын. Сепа келе ғой. Бір таяқшаны ал, тездетеміз. Теңдігін ғана айт. 2. Аламыз. 2. Барамыз, сол түске барамыз. Бар, сол түске бар, ал кете қойма, таяқшаны ал кете қой, Арман. Не бара ғой, сол неге бара ғой? Үшке бара ғой. Үшке барамыз. Тағы біреу қалып еді, Дарико, сен мына түске барасың. 3 деген сан шықты, есепте. Біз біріккен сабақ өтіп жатырмыз, сендерге есеп бердім. Ол есептің шешуін тауып, 3 деген сан шыққанда, міне 3 деген дәл осы түстес отырдыңдар, Стол алып кеп жайғаса ғой. Ал мына түсті алғанда 1 деген жауап шықты. Онда осы 1 деген таяқшаға келіп отырдыңдар. Сепа, сендерді 2 шыққан еді, өздеріңнің түстеріне отырдыңдар, Ал ендеше топқа біз кереметте бөлініп алдық, балалар. Мен енді сендердің топтарыңды бөлуін үшін қараңдаршы бері, балалар. Табиғат құбылыстары дейді. Біз бүгін табиғат құбылыстарын өтеді екенбіз, Жыл мезгілдері нешеге бөлінеді? Керемет. Айтайықшы қандай? Керемет, тамаша. Енді мен қызыл түстеске күз деген тақырып беремін. Сепа, Арман, сендердің топтарың күз болады. Қазір мен барлығын түсіндіремін сендерге. Ал Еркеназ, сендердің топтарың түстеріңе сай қыс болады. Ал Назым, сендердікі көктем болады. Балалар, мен сендерге түсіндіріп өтейінші. Неге бұның ішінде жаз жоқ? Мен сендерге қыс, күз, көктем деген 3 топқа бөлдім. Неге жаз жоқ деп ойлайсыңдар? 3 топсыңдар. Ал мен сендерге жаз болайын, себебін түсіндіріп өтейін. Біз жаз мезгілінде, балалар, не істейміз? Біз 9 ай мектепте білім аласыңдар да. 3 ай жазда демаласыңдар. Сол үшін мен білім алу орталығына, сендердің топтарына жазды кіріктірмедім. Себебі сендер жазда демалысқа шығасыңдар. Сол үшін қыс, күз, көктем деп сендерді 3 топқа бөлдім. Ал енді 3 топ барлықтардың үй тапсырмасын орындадыңдар, Біз алдыңғы сабағымыз қандай еді? Ғарыш туралы. Керемет, Арман, өте тамаша. Ал енді сендерде ғарыш туралы әр топ өздерің ақылдасыңдар да, қайсысы қорғайды? Топ başı қорғасын. Мен дайынмын деген топ başı көтерсін. Арман, айта ғой. Бұл жерде 8 ғаламшарды. Күнде ең жақыны Меркурий, кейін Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, ең алысы Нептун. Керемет, тамаша, өте тамаша. Отыра ғой. Келесі топ. Қайсысы? Дарико, көктем, дайын айта ғой. Күнде ең жақын ол Жер, одан кейін Шолпан, одан кейін Марс, одан кейін
сызықтары Сатурн, одан кейін Ай, одан кейін Юпитер және де Уран және Нептун. Тамаша, керемет. Ал енді күз тобы, қыз тобы сендерде кім? Еркеназ, айта ғой. Бұл жерде бұл жер, Юпитер, жер ғаламшар. Тамаша, керемет. Ал енді балалар, сол ғаламшардың ішінде күн бар ма? Жұлдыз. Жалпы жер ғаламшарының ішінде керемет күн шуағын төгетін, біздің шапағатын шашып тұратын күніміз, сендердің осы сабаққа керемет қатысып, атсалысып, осы сабақты түсініп, қорғап, барлығының нәтижесіне жетіп, менің көңілімнен шығып, түсініп жатсаңдар, осы күн толығып, нұрын шашады екен біздің сыныпқа. Түсіндік па? Сол үшін барлығымыз әдемі атсалысып отырамыз, балалар. Өткен үй тапсырмасын керемет орындадыңдар, әдемі етіп, бейнелеп келіпсіңдер. Басқа да оқушыларымыз бейнелеген екен, міне ашып отырыңдар, мен қазір көріп өтемін. Тұра берсін, көреміз. Ал енді біз жаңа сабаққа өтпес бұрын балалар, табиғат құбылыстарын бейнелейміз деген тақырыпты бүгінгі біздің тақырыбымыз. Мен табиғат құбылыстарын бейнелейміз деп әртүрлі түсте тақырып жазып келдім. Себебін қалай түсіндіресіңдер? Кім айтады? Назым, неге бұл әртүрлі деп ойлайсың? Себебі олар әр мезгілде күн әртүрлі болады. Өте тамаша. Тағы да айта қойшы. Табиғат құбылыстарын бейнелейміз деген неге мен әртүрлі түсте жазып келдім? Өйткені олар көптеп айта бер. Өз ойымды. Ол кейбір кездерде күн ашық, кейін бұлтты болуы мүмкін. Тамаша. Айта. Бұл үш мезгіл. Мысалы, біріншісін біз табиғат сөзін ол күз мезгілі деп көре аламыз. Ал екінші құбылыстар деген ол бұлтты, қысты бейнелетеміз. Ал бейнелейміз деген ол көктем мезгілі. Күн ашық, жылы. Тамаша, мен сендердің соншалықты білімді екендеріңе балалар қуанып отырмыз. Жаңа сабаққа өтпес бұрын біз өзімізді сергітіп шапалауға болайықшы өзімізді. Ал ендеше жаңа сабақта мен сендерге балалар қараңдаршы. Мына бір ит. Мынау ит. Мына үйшігіне сүйекті алып өтейін десе, ала алмай жатыр. Ол үшін біз алуымыз үшін мына сүйектердегі сұрақтарға жауап беріп, итке беруіміз керек. Жарайды ма? Ал оны беруіміз үшін біз сұрақтарға жауап беруіміз керек қой, балалар. Сол үшін әр топтан дайын топ шықсын. Мені көтереді, келе ғой. Сол бір топтан жібере ғой. Апайлап, мына бір сүйекті аламыз. Ішінде не бар екен? Жұмбақ бар. Жиын-терін болатын, қандағы астықты алатын, қызық қырман ойнайтын, қай мезгілде ойлайсың? Жаз. Дұрыс па, балалар? Ендеше керемет, тамаша бір сүйекті бізге қай топ? Қыс тобы. Тамаша, отыра ғой. Тағы да келе ғой, Еркеназ тобыңнан шығара ғой. Жаймен бір сүйекті абайлап аламыз. Абайлап аламыз. Айдап шектені, өздерді сектені, жаңбырлатып ойнатып, қай мезгіл деп ойлайсың? Айта ғой. Бұл өзінің тобыңнан көмек сұрап айтады. бұл Көтем ба? Ал дұрыс па, балалар? Келе ғой мына жерге. Еркеназ тобыңнан. Еркеназдың тобынан, кім? Дарикон тобынан. Шыға ғой, Дарикон. Бір сүйекті аламыз.
Біз осы итке сүйекті қаншалықты көп берсек, біздің жаңа сабағымыз басталады. Көлдің беті көмейіне қысылған албайтын айбат. Бұл қыз. Дұрыс па балалар? Топтарына көмектесіп отыруларына болады. Тағы бір топтан шыға қойсыншы, кейін жаңа сабағымызды бастаймыз. Сүйек көбейіп жатыр. Келе ғой. Бір сүйекті аламыз. Жазда сайрап қойылады. Бұл енді балалар тыңдаймыз кән. Бұл мақал екен. Жазда сайға қонба. Қыста тоба айтып жіберуге болады. Қайтадан оқу ма? Оқы. Жазда сайрап қойылады. Қыста қырға қонба екен, я? Ал енді бұл сүйегімізді біз күшікке бере алмаймыз. Күшігімізде біздің 3-ақ сүйек болып тұр. Жаңа сабағымызды бастау үшін тағы бір сүйек берейікші. Арман, келе ғой. Алтындаймыз. Қаз келсе жаз келер, қарға келсе қыс келер. Тамаша, тамаша. Кәнеки біз қолдау көрсетіп отырамыз. Ол үшін біз ал енді жаңа сабақты біз бастай қояйын. Ол үшін балалар, міне, сендерді мен қыс, күз, көктем деп 3 топқа бөлдім. Ал енді нағыз топпен жұмыс қазір басталды. Көктем тобы, көктемді бейнелейміз осы параққа. Қыс тобы. Ергена, сендердің топтар қысты бейнелеңдер. Топпен бір-бірлерінің қастарына барыңдар, тұрамыз. Арман, сенің тобың күзді бейнелейді. Өте тамаша. Тамаша, керемет. Ал балалар, қай топ болды, белгі береміз. Мен дайынмын деген алдарындағы көкбасшының ал көктем тобы, күз тобы болды ма? Мына күз табиғатын бейнелейміз. Бұл жақта біз күздің ағаштардан yapraklar sarғайып жерге түсіп жатыр. Керемет. Бұл топтың суреті өте тиянақты, әдемі болған екен. Тамаша, өте керемет. Сендер күшікке алып берген сүйектеріңді ақтадыңдар. Сендер күз тобысыңдар, е? Күз тобы, Арманның тобы. Сендер күшікке алып берген сүйектеріңді ақтадыңдар. Кәні қуанамыз. Көктем тобы дайынсыңдар ма? Ал айта қойыңдар. Мынау ұштар, мынау күн, мынау қызғалдақ гүлдері, мынау ағаш. Бұл қандай? Немесе құстар, күн, жан-жақтан ұшып келіп жатыр. Мынау ағаш, мынау қызғалдақ гүлдері. Тамаша, керемет. Көктем тобы да өздерін алып келе ғой. Өздерінің біздің күшігімізге алып берген сүйегін ақтап шықтыңдар. Тамаша, ал қуанамыз. Бізге деген енді қай топ қалды? Қыз тобы қалды ғой. Назеркен, Ергенасың тобы. Қанеке, жартылай қорғай қой, болды. Ергенас, қорғаймыз. Мынау біздің бейнелеп атқанымыз қыз. Бұл қыз, біз қыста сырғанаймыз, жаңа жыл болады, жаңа жылда біз
үйімізге аяз аталар келеді, қар жауады далада. Тамаша. Жартылай бере қойшы Еркеназ. Жартылай бітсе де өз ойыңды сен керемет түсіндірдің. Мына жерде шырша, жауып жатқан қар, жалпы қысты тамаша бейнелеп жатырсың. Өте тамаша. Мен сендерде өздеріңнің күшікке берген сүйектеріңді ақтадыңдар. Отыра қой балалар. Ал енді мен сендердің осы жаңа сабаққа орында, тапсырманы орындағандарыңа балалар өте керемет деген баға қойып, мен сендерге қанағаттандым. Ал енді біздің тақырыбымызға сай балалар, мен сендерге пентаграммасын дайындап келдім. Мен түсіндіріп өтейінші. Мына жерде көктем мен күз неге жатады? Тамаша, мезгілге жатады. Ортаға мезгіл деп жазыңдар. Тек ортасына ғана мезгіл деп жазыңдар. Мен сендерге қалғанын түсіндіре өтетін боламын. Еркеназ аламын. Ортаға мезгіл деп жазсын. Сепа, ортасына тек біргіңдер, балдар біргіңдер. Ол топпен жұмыс. Пентаграммаға қандай мезгіл түсті? Оқимыз. Көктем және Көктем, күз. Ал енді күз, қыс. Күзбен күз түспе, ал сендерге күзбен көктем. Әр топқа қандай мезгіл түссе, ортаға мезгіл деп жазыңдар, я? Енді мысал үшін көктем мен күз екі мезгіл берілсе, сол екі мезгілге сипаттама беріңдер. Мысалы, көктемде осындай болады, күзде осындай болады, маған осысыменен ұнайды деп түсіндік қоя Арман? Сепа, Назым, түсіндік па Еркеназ? Түсіндік па? Әр мезгілге сипаттама береміз. Бастаймыз. Назым, ойларыңды айтыңдар. Еркеназ тоқтай тұр, мен айтамын. Пентаграммасы қай топ болды? Мен дайынмын деген қартайшаларын көтере қойыңдар. Ал Күзде жапырақтар сарғаяды, ал қыста қар жауады. тамаша, сендер осылай бейнеледіңдер, я? Келесі топ. Қай топтай келесіге? Қай топ болды балалар? Арманның тобы. Қыс мезгілінде кейбір жануарлар бар, ал құстар жылыжан қашада ал жануарлар кейбірі ұйқыға кетеді. Көктем мезгілінде барлық табиғат оянады және ағаштар бүршік атады. Бұл өте керемет мезгіл. Тамаша, керемет. Ал енді көктем тобымыз айта қойды, Дарико. Русланның тобы, Назым. Болдыңдар ма? Қан ойларында өткізе қойды. Көктемде жылы жапырақ қыстан келеді. Ал күзде жаңбыр көп жауады. Күзде жапырақтар жерге түседі және жапырақтар сарғаяды. Сосын күзде көктемде өте жылы болады. Тамаша, керемет. Өте керемет. Мен сендердің жауаптарыңа балалар қанағаттандым. Керемет, түсінгендер. Ойларыңды еркін, жетіп меңгергендерің үшін мен сендерге риза болып отырмын. Жалпы сабаққа түсіндік қой балалар, я? Ал ендеше балалар, мен сендерге 1-3 минуттық жүгіртпе тестін беремін да? Тездетіп белгілеп шығаршы. Міне, әр топқа береміз, Еркеназ. Тобымен тез белгілей ғой. Келесіде мен алып кетіп тексеретін боламын. Сенде қоямыз. Төртінші әс сыныбы, көркем сабағы. Біздің оқушыларымыз әрбір жарыста
әрбір іс-шарада топпенен жұмыс жасағандықтан осы төбедегі жұмыстардың барлығын осы сыныбым жасаған менің қолөнер шеберлерін осы жұмыстарымен таныстырып өтіп жатырмын. Қыздар қауымына тоқымадан жұмыс жасаса, ұлдар қауымы міне түрлі ермек саздардан жұмыс жасады. Бұл сыныбымның өте алғырлығы, қыздар ұлдарының алғырлығы мені қуантады. Осы жұмыстармен де таныстырып өтіп жатырмын. Және де мына осы өсіп тұрған көп гүлдердің өзін осы сыныбымның оқушылары қадағалап қарайды. Себебі біз еңбек сабағында барлық жан-жақты дамып, осылай өскендіктен менің оқушыларымның осы жұмыстары. Біздің тест парақшамызды болдық па? Сұрақ жауабымызды қай топ болды? Топ болды ба? Көтереміз. Өте тамаша керемет алып келе ғой. Көз тобы деп жазып қойыңдар ма? Көз, көктем деп топтады. Арман алып келе ғой. Көз тобы тамаша алып келе ғой. Жазып береміз. Көктем тобы. Тамаша. Тамаша. Көктем тобы. Тамаша. Қыз тобы, я? Жобамен қарасам, дұрыс белгілеген сияқтысында. Мен қазір сабақ соңында мен сендердің тесттеріңді тексеріп, нәтижесін шығаратын боламын. Ал енді балдар жайғасамыз, осы шама өткен жаңа тақырыптарымыз. Арман, отыра ғой балдар. Үй тапсырмасы, сұрауы, бүгінгі сабаққа деген көңіл-күй, тартылмаған оқушы жоғы, топпен жұмыс жасағаннан кейін. Ал енді мен сендерге айтқандай, біз жаңа күн сәулесін шығаруымыз керек қой балалар, я? Мен сендерге сары түстен кішкентай парақша тастаймын. Ішінен топпашы бір парағын алады да, сабақ қалай ұнады, сабаққа көңіл күйлерің бір парағына жазамыз. Біреуіне ғана, ойланып жазыңыз, ойларыңды. Әр топ. Қай топ өз ойын болды? Тамаша, дарек болды. Көктем тобы. Бүгінгі күн және бүгінгі сабақ ұнады. Өте керемет өтті. Келе ғой. Алып кел қолында. Біз енді мына күнімізді жарқыратып толықтыруымыз керек қой, я? Мына күннің бір шетінен, мына шетінен соны іліп кете қоямыз. Тамаша. Отыра ғой. Арманның тобы. Бүгін біздің топ үшін өте қызықты болды. Біз табиғат құбылыстарын тереңінен білдік. Біз үшін сабақ өте қызықты болды. Келе ғой. Шетінеміз. Тамаша. Ал енді еркен астың тобы. Келе ғой, қыз тобы. Қыз тобы. Бүгін бізге қыз туралы ашық сабақ болды. Бізге бүгін сабақ ұнады. Тамаша, келеміз. Балалар енді бері толық қараңдаршы маған. Тамаша. Барлығымыз қараймыз. Мына күннен не өзгеріс байқадыңдар? Ол күн толды. Айта беріңдер ойларыңды. Бүгін біздің сабағымыз өте керемет өткеннен кейін біздің күн сәулеміз бізге қарай түсті. Айта беріңдер. Күніміз жарқырады. Назым. Біздің күніміз жарқырай бұлттанып кіреді. Біз сабақты керемет өткенімізде ол күн жарқырап, бұлттар оның маңынан кетіп қалды. Тамаша, Арман айта қойшы. Біз өзіміздің сабағымызды бастамас бұрын ол күн әлі бұлттарды жауып тұрады. Ал қазір біз сабақты жақсы өткен соң ол бұлттар күнді жаба алмады. Күн өте керемет өтті. Және сабақ басталған кезде бұлтты болып тұрған еді. Сабақ біткен сағатымен өте керемет күн жауып тұрды. Тамаша, балалар, мен сендердің бүгінгі сабақтарыңды, қатысуларына керемет деген баға қоямын. Алдыңғыдан да керемет бүгін сабағымыз атсалысып отырдыңдар. Мен соншалықты қуанғаным, күшігіміз сүйекке тойды, я?
қуандым. Күн нұрымыз шуағын шашып ашылды. Оған да қуандым. Балалар, үйге барлықтарымыз 4 мезгілдің суретін бейнелеп келеміз. Мен сендерге керемет деген баға қоямын. Сау болыңдар.